Шегіртке шабуылынан әрең құтылған Үндістан тұрғындар енді арамен арпалысып жатыр. Мұндағы әрі қалаларда қанатты жәндіктер қаптап кеткен, тіпті Тақауда аралардың кесірінен Калькутта әуежайында екі рейс уақытлы ұша алмай қалды. Бұл онсыз да проблемадан көз ашпай келетін елдің денсаулық сақтау жүйесін тұралатып, экологиясына салмақ түсіреді. Жақында Калькутта әуежайы аралардан көз ашпай кетті. Құжынаған жәндік жолаушылар лайнерін қоршап алып, ұшуына кедергі келтірген. Әуе айлағының қызметкерлері оларды қуу үшін өрт сөндіру көлігін қолданған. Алайда бірнеше күннен кейін аралар одан да үлкен ұшақты басып алды. Өрт сөндірушілер шақыртылып олар жәндіктермен бірнеше сағат арпалысқан. Салдарынан әуе кемесі жоспарланған уақыттан кеш ұшты. Аралар өздеріне ұя салатын орын іздеген болуы мүмкін. Олар қолайлы жерді басып алып, бәсекелестерін қуа бастайды. Бұл жағдайда олардың бәсекелестері адамдар болып отыр. Негізі аралардың шабуылы коронавируспен де байланысты болуы мүмкін. Өйткені карантин кесірінен олардың популяциясы бақыланбай, саны күрт артып кетуі де ғажап емес. Экологтар мұндай жағдайдың тағы мүмкін себебін атап отыр. Мәселен, қоқыс пен қаланың лас ауасы кесірінен аралар қаптап кетуі мүмкін. Нью-Делиде аралар бір үйдің шатырының астында ұя салған. Есі баспанасының төбесін ашқан кезде ғана не болған түсінген. Бұған ұқсас оқиғалар өте көп. Жәндіктер шағып, тұрғындардың ауруханаға түсіп жатқан жүздеген дерегі жайлы білеміз. Өйткені жабайы аралар бірден үйірімен шабуылдайды. Негізгі жақында ғана Үндістан халқы шегіртке шабуылының зардабын тартқан еді. Жәндіктер жүздеген егіс алқабын отап кеткен. Олар аптап жаңбыр басталғанда ғана жоғалып кеткен еді. Енді тұрғындар аралардан қалай құтыларын білмей әлек. Жағдайдың ұшыққаны соншалық, кейбір қалада билік балабақшалар мен бастауыш мектептерді жабуға мәжбүр болған. Ал сарапшылар егер жәндіктер үйге кіріп кетсе, олардың көзін жоюға асықпай, мамандарды шақырған жөн деп отыр. Гүлзия Нақыпқызы, Жұлдыз Атагелдиева, Устат Рахман, Хабар 24, Үндістан.